Астана процесінің 12-ші кездесуіне қатысу үшін елордаға шетелдік делегаттар келді. Басқалаға бірінші болып Ресей президентінің Сирия жөніндегі арнайы өкілі Александр Лаврентьев бастаған ресейлік делегация атпасын тіреді. Иранның мүддесін осы елдің сыртқы істер министрінің саяси мәселелер жөніндегі аға көмекшісі Али Асгар Хаджи қорғайды. Ал Анадолы елінен Түркия сыртқы істер министрінің орынбасары Седат Онал келді. Сонымен бірге Қазақстан астанасында өтетін келіссөздерге Сирия үкіметі мен қарулы оппозиция, Біріккен ұлттар ұйымының босқындар істері жөніндегі жоғары комиссар басқармасы мен Қызыл Крест халықаралық комитетінің өкілдері, сондай-ақ Иорданиядан бақылаушылар да қатысуда. Бүгін Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының арнайы өкілі Гейр Педерсен де келмек. Ол ертең Нұрсұлтан уақытымен сағат 14:00-де басталатын кездесуге алғаш рет қатыспақ.